Түркістанда бала дауысы байқауының іріктеу кезең өтті. Жас өнерпаздардың жұлдызын шағатын жобаға областың түкпірінен 100-ден аса бала қатысып бақтарын сынады. 8 бен 12 жас аралығындағы бүлдіршіндер қатысқан байқауда Төлебе ауданының тумасы Шалқарбай Мейрамбек топ жарды. 11 жасар бүлдіршін енді күзде республикалық сында өңір намысын қорғайтын болады. Осымен 4-ші рет ұйымдастырылған байқаудың биылғы қатысушыларын жобаның музыкалық продюсері Фарида Ниязова мен танымал әнші Балжан Бидаш іріктеді. Сыннан сүрінбей өту үшін жас таланттар әртүрлі бағыттағы ән айтып, дауысы мен вокалдық қабілеттерінің қай деңгейде екенін көрсетті. Осы сындарда төлебилік жас талант өзінің өзгелерден озық екенін дәлелдеді. Енді оны финалға Балжан Бидаш дайындайды. Осы Түркістан облысынан таңдаған баламен бірге мен өзім дуэт айтатын боламын. Финалға актерлық шебер, вокалдық болсын, би жағынан, барлық жағынан өзіміз дайындайтын боламыз. Қазан айында 25 мен 27 аралығы жеңімпаз анықталады. Алматы қаласындағы республика сарайында өтеді. Айтып өтейік, Жандану әлемі қорының қолға алған жобасы бірнеше жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Осы уақыт аралығында аталмыш жоба біраз жастың бағын жақты. Сондықтан болар, жыл өткен сайын байқауға қатысқысы келетіндердің саны артып келеді. Сонымен қатар талап та күшеюде. Бұл жобаның негізгі мақсаты жас талаптардың жұлдызын жағы оларды жұртқа таныстыру. Міне осы мақсатта біз нақты жұмыстар жасап жатырмыз. Қуантарлығы жыл өткен сайын қатысушылардың саны да сапасы да артып келеді. Себебі соңғы уақытта іріктеуге келген балғындардың өзі барлық талапқа жауап беріп отыр. Биыл байқаудың іріктеуі 29 наурыз бен 22 мамыр аралығында өтеді. Сол уақыт аралығында ең талантты 17 бала байқаудың суперфиналына жолдамалады. Ақтысынға өткен бүлдіршіндер Алматыда қазақ эстрадасының әйгілі жұлдыздары мен танымал продюсерлер және хореографтармен кездеседі. Онда кәсіби мамандар балаларды негізгі сынға дайындайды. Ал ақтық сын 24-26 қазан аралығында Алматыдағы республика сарайында өтеді. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрдин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.